Тіршілік атаулыға нәр жүгірткен Наурыз мерекесі жыл өткен сайын жалпы халықтық сипат алып, өзінің байырғы төл бейнесінде қайта жаңғырып келеді. Шымкент қаласында мерекеде этно ауыл жасақталып 160-қа тарта киіз үй тігілді. Думан көрігін ұлттық ойындар қыздырса, ұлыстың ұлы күнінде 2000 литр Наурыз көже әзірленіп, жұртқа тегін таратылды. Наурыз көже молшылық пен тоқшылықтың жоралғысы. Наурызға жиналған жұрт бұл күні мерекенің басты ас мәзірі тайқазанға дайындалған ұлттық тағамынан дәм татты. Этноауылдағы қазғатар тігілген ақшаңқан үйлерде еліміздің әр өңірінен келген қонақтар өз аймағының тарихы мен туристік әлеуетін таныстырды, өнерін паш етті. Шымкент қаласы биылғы жылды толайым табыспен қарсы алып отыр. Жер бетіне жақсылық пен мейірім ұялаған Наурыздың әр күнінен жұртшылықтың күтер үміті мол. Жалпы өңірлік өнімімізде 3 триллионнан аса бастады. Бұл не дегеніміз? Бұл Шымкент қаласы үлкен бүгінгі күнде даму жолында келе жатыр. Осының бәрі тұрғындардың еңбектілігін мен пысықтығын мен соны көрсетіп отыр. Шымкентте Наурыз мерекесі 3 күнге жалғасты. Жұртшылық ұлттық өнерімізбен қатар жаңа атшабарда өткен көкпар, теңгелу, аламан бәйге, қазақ күресі және садақ ату сайыстарын тамашалады. Садақ атудан өткен Азия чемпионатына еліміздің түрлі аймақтарынан 200-ге жуық спортшы қатысты. Жарыс өте керемет өтуде. Мысалы айтатын болсақ, бұл жерде бір әлсіз команда, әлсіз топ дейтін жоқ. Барлығы өздігінше мерген, барлығы тыңғылықты дайындалған мергендеріміз. Сонымен қатар әлемдік додаларда, әлемдік халқаралық жарыстарда үздік шығып жүрген барлық спортшыларымыз осы жерге жинақталған. Наурыз мерекесіне арналған думанды шараларды Шырхан Наурыз гала концерті қорытындылады. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.